Қазақстан Республикасының премьер-министрі Асқар Мамин жұмыс сапары аясында Түркістан қаласындағы нысандардың салыну барысын тексерді. Премьер-министр шаһардағы жаңа әуежайдың және оған апаратын автомобиль жолының салыну барысымен танысты. Нысан облыс орталығынан 16 шақырым қашықтықта орналасқан және биыл 42 айында пайдалануға беріледі. Терминалдың өткізу қабілеті жылына 3 миллион жолаушыны құрайды деп жоспарлануда. Асқар Мамин конгресс-холл, оқушылар сарайы, әкімдік кеңселер ғимараты, бассейні бар спорт кешені, 7000 орынға шақталған стадион, драма театры, облыстық ғылыми әмбебап кітапханасы, аттракциондары бар қалалық саябақ, Ұлы дала елі орталығы және Қожа Ахмет Яссауи музейі ғимаратының құрылыс алаңдарын аралады. Сондай-ақ Ұлы Жібек жолы ұлттық қолөнершілер орталығы мен келу орталығының ғимараттарының қайта жөнделу барысын тексерді. Үкімет басшысы әрқайсысы 120 бөлмеден болатын Риксіз Түркістан және Хэмптон, Бай Хилтон қонақ үйлерінің сондай-ақ түрік компаниясы салып жатқан инвестиция көлемі 80 миллиард теңгені құрайтын керуен сарай көп функционалды туристік кешенінің құрылыс барысымен танысты. Бұл қонақ үй туристік нысандардың барлығын биыл пайдалануға беру көзделген. Тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев және мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев Түркістан қаласының дамуына ерекше көңіл бөледі. Биыл күзде мұнда түркі тілдес мемлекеттердің ынтымақтастығы кеңесінің саммитін өткізу жоспарланған. Осыған орай барлық қажетті нысандардың құрылысының уақытылы әрі сапалы аяқталуын қамтамасыз ету қажет деді Асқар Мамин.